Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты түсіндіру жұмыстары жалғасуда. Бірқатар шектеулердің салдарынан кей ірі кәсіпорындар мен мекемелер өз жұмыстарын тоқтатып жатса, енді бірі жұмыс уақыттарын қайта қарастыруға мәжбүр болған. Тиісінше жұмыс берушілер мен жұмыскерлерге еңбек заңнамасына сәйкес әлеуметтік жауапкершілік жүктелді. Бұл турасында бүгін онлайн форматта өткен брифингте айтылды. Облыстық еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Қайрат Досаев еліміздің әрбір азаматы қабылданған шаралар мен әлеуметтік жауапкершілікке бейжай қарамау тиіс дейді. Кәсіпорындар мен мекемелерде қашықтықтан жұмыс істеу мүмкіндігі болса, осы режимге көшуге міндетті, ал жұмыскердің жалақы мөлшері өзгермейді. Дегенмен қашықтықтан жұмыс істеу мүмкін болмай, жұмыс көлемі азайған жағдайда жұмыс уақыты қысқартылуы мүмкін. Жалақы мөлшері нақты атқарылған жұмыс уақытына сай төленуі тиіс. Жұмыс уақытша тоқтаған жағдайда еңбек заңнамасына сәйкес жалақының ең төменгі мөлшерімен кем болмайтын төлем жасалуы тиіс. Сондай-ақ Қайрат Досаев төтенше жағдайға байланысты мәжбүрлі түрде демалысқа шығу керек азаматтардың жағдайын қарастыру керек деді. Жұмыс орындары қысқару мүмкін, сондықтан үкімет тарапынан қазіргі кезде жұмыспен қамтуға картасы әзірленіп жатыр. Осы карта әзірленгенде бұл жергілікті атқарушы органдарға бізге жұмсалатын болады. Бұл жерлердегі жұмыстан қысқартылған азаматтарды мына күрделі жөндеуге, мына айтамыз абаттандыру мәселесі, мына инфрақұрылымды жүргізу мәселесі, осы жағындағы жаңа босап қалған азаматтарды жұмыс орнын ашып осында пайдаланатын болады.